Kozion family. Ерте, ерте, ертеде Көзайым деген кішкентай қыздың ұйықтап жатқанда ойыншықтары оның жанынан қашып кетіпті. Олар жай ғана қашып кетпей, үйдің ішінде бүлік салыпты. Ендеше, осы оқиғаны бірге тамашалайық. Дәл солай түн кетіп, таң да атты. Көзайым ұйқысынан тұра сала өзінің сүйікті ойыншықтарын іздепті, бірақ олардың ешқайсысын да таба алмапты. Где меня кукла, мам? Көзайым жастықтардың астын қарапты, тартпалардың ішін қарапты, барлық жерден іздепті, бірақ ойыншықтар ізім ғайым жоқ болып кетіпті. Меня кукла где? Ау, Көзайым, не болды? Меня кукла где? Куклаң жоқ па? Да. Көзайым, кеше түнде сенің қасыңда жатыр еді ғой. Да. Жоқ па енді? Да. Ойбай, енді, Көзайым, қара, Көзайым, қара, мына жерде бірдеңе жатыр, бері келші, келші, көрейік, не бұл? Көзайым, Көзайым, қара, мына жерде де жатыр. Көзайым, бұл аяқтың іздеріне ұқсап тұр ғой. Да. Бұл сенің куклаңның іздері емес па, Көзайым? Да. Сенің куклаң іздеріне ұқсап тұр ма? Да. Қараңдаршы, достар, мына жерде біреу Куда я? Иә, Көзай, қара, аяғы кішкентай кішкентай, мына жермен біреу жүрген сияқты. Да. Осы жермен кеткен сияқты ғой куклаң. Мына жерде демалып отырған сияқты, қара, екі аяқтың ізі тұр. Ойбай, Көзайым, сенің куклаң болуы мүмкін ба? Да. Кеттік онда, көрейік, қай жерге дейін барады екен іздер. Ойбай, ойбай, Көзайым, а сен бір аюың отыр ғой мына жерде, не істеп отыр ол? Это мультик. Өлә, достар, қараңдаршы, Көзайымның аюы ше, мультик көріп отыр ғой мына жерде. Біз бұны таппай жүрміз ғой, бірақ біздің кукла бұл емес, иә? Аюдан сұрап көрші, кукла қайда деп сұрап көрші. Аю, кукла где меня? Айтпайды. Ойбай, Көзайым, мына қара, мына екеуі не істеп жүр? Доп ойнап жүр ғой екеуі. Ойбай, Көзайым, сен қуыршақтарың бәрі тіріліп, түнде жүріп кеткен ғой. Мына қарасай, мына екеуі доп ойнап жүр ғой мынау. Мына қараңдар, мына лабубумен мына қуыршақты қараңдар, мына қуыршақты доп ойнап жүр ғой мына қуыршақ, қараңдар мына қуыршақты. Ойбай, өзінің аузында соскасы бар еще. Мама, кого это? Достар, қараңдар, мына жерде де кукланың ізі жатыр. Аяқтың ізі осылай қарай кеткен болып тұр ғой кукла. Да. Кеттік па, Көзайым? Кеттік. Не істеп жатыр сенің лабубуң? Это мама, вот так вот так где? Е, сен лабубуң самокат айдап кетіп бара жатыр ғой мына жерде. Бұлардың бәрі қалай тіріліп кеткен, Көзайым? Ойбай, бұлар тіріліп кетіпті ғой, сенің ойыншықтарыңның бәрі. Қа, көрейікші, мына жақта да бірдеңе бар шығар, жүрші. Да. Ойбай. Ойбай, Көзайым, сен аюың көйлегіңді киіп апты ғой. Да. Ей, бұл Көзайымның көйлегі ғой, аю. Бұны неғып киіп алдың? Это менікі көйлекке. Сен кие бер деп бердің ба? Да. Көзайым, сенің бүкіл ойыншықтарың тіріліп кеткен сияқты ғой. Ойбай, не істеп отыр қояның, Көзайым? Ойбай, қояның боянып алыпты ғой сенің. Өлә, Көзайым, бұлар түнімен тірілген болып тұр ғой онда. Қарашы, көзін, мына жердегі бетін бояп алыпты, еще айна ұстап отыр. Ойбай, мына Көзайымның бояуымен боянған ғой. Это қоян меня боят. Сенен қашып кетіп боянып па солар? Сенен қашып кетті ма? Ойбай, бұлар қызық екен ғой, иә, бұлар. Мынаны қараңдаршы, достар, жынды ма, бірдеңе ғой, мынаның қояны боянып отыр ғой. Бұны Көзайым түнде қасына алып жатқан ғой. Сүртесің ба? Сүртіп беріп жатыр. Мынаны қараңдар, мынаның отысын, көйлегін киіп алыпты. Біреуі боянып жатыр, иә. Да. Кука мені кичи кичи опять только, опять только. Достар, біз, қараңдар, қоянды таптық, жаңа аюды таптық, телевизор көріп отырған аюды таптық, самокат айдап жүрген лабубуды таптық, бірақ біз Көзайымның кукласын таппай жатырмыз. Кеттік, ары қарай іздеп көрейік. Басқа жерге кетіп қалған шығар, может. Ой. Ойбай, достар, қараңдар, Көзайым не істеп отыр, мына розовый аю? Достар, қараңдар, мынау ше, Көзайымның аяқ киімі ғой. Көзайым аяқ киімін киіп, бас киімін киіп, мына аю қашып кеткісі келіп отыр ғой есіктен. Көзайым, куклаң да қашып кеткен жоқ па солай? Нет. Куклаң қашып кеткен шығар. Мына аюды да қарасай, қашып кеткісі келіп отыр ғой. Қашып кетпесін солай куклаң, таппай қалмайық. Тез тез тауып алайық. Ойбай. Ой. Жүрші, мына жақты көрейік. Мама, я вот там, меня вот там. Иә, аяқ киіміңді жинап қой енді. Мама, вот опять накидки. Вот аяқ мені кроссовка. Сен кроссовкаңды киіп алып па? Да. Бар, аюыңды орнына апарып қой енді. Қалпағыңды да киіп алыпты ғой сенің, панамаңды, панамаңды да. Жүр, кеттік, аюыңды орнына апарып қой енді. Ойбой, барлық ойыншықтарың шашылып кетіпті ғой, ойбой. Екіншіде помню, кукла киет, кукла. Кеттік, кухняға кеттік онда. Да. Ойбай. Іздеп жүрсек, мына жерде отыр ғой шай ішіп. Алдына жүдә пирожный қойып қойыпты ғой. Көзайым, сен дос, сен куклаң шай ішіп отыр ғой. Да. Біздің Көзайымның барлық ойыншықтары табылды, иә. Олар Көзайым түнде ұйықтап жатқан кезде белгісіз образбен олар түнде қашып, біреуі самокат айдап, біреуі ойнап, біреуі тіпті шай ішіп отыр екен. Көзайымның көйлегін киіп, қоян боянып алыпты, иә. Да. Егер біздің видеомыз ұнаса, онда не істейміз, Көзайым? Лайк басып, Комментарий. комментарий жазып, подписаться батырмасын басуды ұмытпаңыздар. Сау.